Бүгін дәстүрлі үздік отбасы байқауының облыстық кезеңі өз мәресіне жетті. Сайысқа әр қала ауданнан 8 әулет қатысқан. Байқауға Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанындағы аналар кеңесі ұйытқы болды. Байқау өзге ұлт өкілдерінің арасында өтті. Бірі Көксулық Кулиевтер әулеті. Отау құрғандарына биыл 16 жыл. Бүгінде 4 баланы тәрбиелеп отыр. Әзербайжан ұлтынан болса да, олар қазақ тілін және ұлттық дәстүрді құрметтейді. Сондай-ақ өздерінің де салт дәстүрін ұмытпаған. Біз Көксу ауданына келдік. Мен мектепке жұмыс істеймін. Дене шынықтыру пән мұғалімі. Жолдасым да мұғалім бастауыш сыныпта береді. Біздің жанұямызға 16 жыл болды. Біздің жанұямызда 4 бала бар. 3 ұл, 1 қыз. Бүгін әр ауданнан жиналған үздік отбасылар бар өнерлерін ортаға салды. Байқау 4 кезең бойынша өткізілді. Алғашқы кезеңде әр отбасы өздерін таныстырып, екінші кезеңде өз өнерлерін ортаға салды. Ал үшінші кезеңде отбасылық фотоальбомдар көрсетілді. Соңғы аталымда қатысушылар өздерінің сүйіп жейтін ұлттық тағамын дайындап келді. Бұл жерде қазақ отбасы емес, яғни түрік, ұйғыр, татар, дүнген сияқты отбасылар қатысып жатыр. Бұл отбасылардың ерекшеліктері барлығы қазақ тілін еркін меңгерген, қазақ тілін салт-дәстүрін жетік меңгерген, білетін, насихаттай алатын, өзінің яғни білгендерімен басқа өзінің ұрпақтарымен бөлісе алатын отбасылар жинақталған. Отбасындағы сүйіспеншілікпен түсіністікті дәріптеуге арналған байқау дәстүрлі түрде жалғасады. Ал бүгінгі топтан дара шығып, жанкүйерлерінің ықыласына бөленген отбасылар марапатталып, ақшалай сертификаттар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Нұрай Базархан, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы.